Нұрсұлтан Назарбаев лимузиннен түсіп электромобильге отырды. Қостанайға іссапары кезінде көлік құрастыру зауытына барған президент электромобильді тізгіндеді. Елбасының тосын әрекеті оққағарларын әбден састырды. Бірақ олардың алаңдауы бекер, өйткені тізгінді мығым ұстайтын мемлекет басшысы әдегеннен электромобильдің тілін тапты. Қытайлармен бірлесе құрастырылған тоқпен жүретін көліктің қуаты 300 шақырымға дейін жетеді. Құны 8 миллион теңге тұратын бұндай электромобильдерді экспо көрмесі кезінде пайдалану жоспарда бар. В этом году нормально, да? Все нормально. Все помогают. Потому что я помогаю. Ну, понятно, конечно. Говоришь, ну, никак не скажешь, не можешь. Проверь, тебе всю жизнь помогают. Отандық автоөндірістің дамуына кімнің көмектесіп жүрген еске салған мәртебелі мейман Қостанайдың кондитерлік фабрикасында да болды. Дәмі түрлі үйретін тәттілерді ерекше бағалаған Назарбаев, алдына қойылған шоколадтың бірін президент пулындағы фотограф қыздың қолына ұстатты. Өзімен бірге еріп жүргендердің еңбегін ескерген мемлекет басшысы жергілікті өнімдермен жете танысқан соң егіс алқабына барды. Қостанай астықты өңір, сондықтан Нұрсұлтан Назарбаев егінді жылдам орып, жергілікті шаруаларды үнемі қолдап отыруды мықтап тапсырды.